инстаграмда болады, бір жұлдызға жазылғыңыз келеді, ол поискен таба алмайды, сіз оның логинін білмейсіз, қалай десеңіз түсінбейсіз. Мысалы Путин деймін, жоқ, мына жерде көрдім, клейм фейк сияқты, бірақ ал мен Владимир Владимирович Путин деп не бар екенін білмеймін. Ол үшін сіз гуглге жазасыздар, немесе Яндекс. Маған Яндекс ыңғайлы кішкене. Міне Яндекс, Гугл сізге шығарып береді. Міне бұл жерде Путиннің галочка бар ма, инстаграм деймін, 1 миллион, аха, бұған сенуге болады Путинге. Бірақ галочка жоқ, соған қарағанда басқа біреулер. Сонымен бірінші инстаграмға жазасыз, одан кейін табылмаса онда инстаграм Гугл немесе Яндекске жазасыздар, болды. Мысалы тәуекел дедім, мен таба алмай жатырмын, қалай паролі, бәрі клин фейк, 500-ге жетпейді, не істеймін ол үшін? Тәуекел инстаграм деймін, міне интернет маған өзі тауып береді. Так, үстіне басам, болды. Көбіне галочка барлар, олар ресми өздері отырады. Жалпы инстаграмда жұлдыздар өздері отырады, сенбей, олардың маркетинг нелері отырмайды, олар өздері отырады. Маркетингтер отырады, ол президент, министрлер да болмаса, а былай жұлдыздардың барлығы өздері отырады. Сіздер байқадыңыз ғой, мен тәуекел дегенде таба алған жоқпын ресми.